Шымкентте жаяу жүргіншіні көлік қағып кетті. Келеңсіз жағдай түнгі сағат 2:30 шамасында Қонаев даңғылы мен Ғанилаев көшесінің қиылысында болды. Мұнда Audi көлігі жасы 20-25 шамасындағы жас қызды қағып кетеді. Оқиға орнына тез арада жедел жәрдем дәрігерлері мен полиция қызметкерлері келді. Куәгерлердің айтуынша, Audi көлігі Қонаев даңғылы бойымен Желтоқсан көшесінен Тәукехан даңғылына қарай бет алған. Осы кезде алдынан жаяу жүргінші шыға келіпті. Бұл қыз шыққан жерде жаяу жүргіншілерге арналған жолақ жоқ. Соның салдарынан жас қыз аяғынан жарақат алды. Оны оқиға орнына келген жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кеткен. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның қалай болғанын анықтап жатыр. Он не пропустил транспортное средство, которое едет по главному. Шымкентте кезекті жол жүру тәртібін бұзу оқиғасының соңы аздаған түсініспеушілікке ұласты. Бұл жағдай Әл-Фараби алаңы мен Жангелдин және Айбергенов көшелерінің қиылысында болды. Осы маңда кезекшілікте тұрған полиция қызметкерлері Лада автокөлігін тоқтатады. Тәртіп сақшыларының айтуынша, бұл автокөліктің жүргізушісі жол жүру тәртібін бұзған. Яғни, Әл-Фараби алаңынан келіп Жангелдин көшесіне өтер тұста, Айбергенов көшесінен келген автобусты өткізіп жібермепті. Тәртіпке сәйкес, Әл-Фараби алаңынан келген көліктер ең алдымен Айбергенов және Жангелдин көшелерінен келген автокөліктерді өткізіп жіберуі тиіс. Себебі, қосымша бағыттағы көшеден келген болып саналады. Автобус должен был убедиться, что я ему пропускаю дорогу ему, и поехать дальше, правильно? Он приостановился. Правильно? Нет, подожди. Еще и посигналил вам. А вы перед ним. Сигнал слышал. Поморгал. Нет. Сигнал я слышал. Проморгал вам он. Нет, он потому что он не летел почти. Поэтому просигналил. У него здесь остановка, как он может здесь? Сколько у него остановка здесь стоит? Как он может здесь? Он должен был приостановиться, посмотреть, что я его пропускаю. Инспекторлардың бірі автокөлікте жүрген жол жүру тәртібі жазылған кітапшаны көрсеткен кезде көліктің жүргізушісі өзінің не істеу керегін оқып алды. На перекрестке. Неравно значит дорог. Водитель транспортного средства, движущийся по второстепенной дороге, уступает дорогу транспортным средствам, приближающимся к главной. Независимо от направления их дальнейшего движения. В том числе осуществляющим разворот. Водитель, движущийся по главной дороге, имеющий разделительную полосу перед завершением на перекрестке разворота, убеждается, что транспортные средства, приближающиеся к перекрестку по второстепенной дороге, уступают ему дорогу. Көлік жүргізушісінің қасында танысы бар. Ол жол жүру тәртібін бір кісідей жақсы білемін деп инспекторлармен біраз сөз таластырып бақты. Вы вообще свидетель, но вы не забывайте, что вы мешаете составлению административного протокола. Какой задайте вопрос, стоите между водителями и инспектором. Каким образом я мешаю вопрос? Вас я остановлю, вот когда вы меня будете спрашивать. В данный момент я остановил водителя, не вас. Пожалуйста, будьте добры, не мешайте мне. Я вам мешаю, каким образом я мешаю? Не работать, а служить. Қалай болғанда да соңында полиция қызметкерлері жүргізушінің үстінен әкімшілік хаттама толтырды. Ал бұл азамат онымен келіспеймін деп қол қойып берді. Оңтүстік Қазақстан облысының құтқарушылары судағы қауіпсіздік бойынша алдын алу жұмыстарын апта сайын жүргізіп отыр. Бұл туралы Төтенше жағдай департаментінің мемлекеттік тіл және ақпарат тобы хабарлайды. Құтқарушылар халық арасында үгіт насихат жұмыстарын жүргізуді жалғастыруда. Нақты айтқанда таяуда судағы өлімнің алдын алу тақырыбы бойынша Шымкент қаласындағы бірнеше нысандарда және көшедегі адамдармен түсіндіру жұмыстарын жүргізген құтқарушылар оларға шомылу маусымы жақындағанда өзен көлдерде қандай әрекет жасау керектігін пысықтады. Құтқарушылар Ордабасы алаңындағы орталық мешітте, Тәуелсіздік саябағында, Спартак спорт кешенінде осы бағыттағы жұмыстарды атқарды. Құтқарушылар 250-ге жуық адамға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, 130-ға жуық жадынама таратты. Айта кету керек, мұндай жұмыстардың маңызы зор, себебі жыл басталғалы бері оңтүстікте 11 адам суға кетіп мерт болған.